Саяси жаңалықтардан бастайық. Республикамызда жыл басынан басталған тексерістің нәтижесінде 25 мемлекеттік қызметкер әкімшілік жауапқа тартылыпты. Бұл туралы қаламызға арнайы іссапармен келген Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент басшысы Әділет Мұқашев мәлім етті. Шенеунік мемлекеттік қызметкерлермен кездесіп, бірнеше мемлекеттік мекеменің тыныс-тіршілігімен танысты. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент басшысы Әділбек Мұқашев Қарағандыға сапармен келген болатын. Шенеунік алдымен мемлекеттік қызметкерлерді қайта даярлау орталығына бас сұғып, аталмыш мекеменің жағдайымен танысты. Сондай-ақ Әділбек Қайырбекұлы мекемеде білім алып жатқан лауазымды тұлғаларға жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жоспарымен бөлісті. Әрине, мемлекеттік қызметкер болған соң, өз жұмысыңа бейжай қарамай, халыққа адал жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Сіздер осы мекемеде жақсы білім алады деп сенемін. Егер де жемқорлыққа қатысты сұрақтар туындап жатса, бізге хабарласуларыңызға болады. Елордамыздан келген департамент басшысы бір күнде бірнеше мемлекеттік мекемені аралап көрді. Тіпті Әділбек Мұқашев болашақ тәртіп сақшыларымен де кездесу өткізіп, оларға жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жоспарын түсіндірді. Қазіргі уақытта еліміз жемқорлыққа қарсы күреске әлем елдерінің озық тәжірибелерін пайдалануда. Сондықтан сыбайлас жемқорлыққа жол берілмеуі тиіс. Ол үшін азаматтардың сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетін арттыру керек. Сондай-ақ лауазымды тұлғалар мен бұқара арасындағы байланыс тығыз болуы тиіс. Бұдан кейін департамент басшысы халыққа қызмет көрсету орталықтарын аралады. Ол қызмет көрсету орталығының ұжымымен кездесіп, мекеменің қызметімен де танысты. Әділбек Қайырбекұлының айтуынша, Қарағанды облысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыстар тиісті деңгейде атқарылып жатқан көрінеді. Елордалық шенеунік өңірдегі мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының қызметінің ерекшеліктеріне тоқталды. Есть, значит, по категориям и Д, и мотоцикл, значит, по поводу приобретения. По всем видам категории у нас на сегодняшний день есть. Сондай-ақ құзырлы органдарда құпия тұтынушы арқылы жасырын тексеру жұмыстарда жүргізілетін көрінеді. Бірақ әзірге бұл тексеру жұмыстары Астана қаласында ғана қолданылған. Мамандардың айтуынша алдағы уақытта осы аталмыш тексеру жұмысының географиялық аумағын кеңейту жоспарланған. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.